Бұл 39 жастағы Айдос Байбатыровтың опат болар алдындағы соңғы көріністері. Түскі уақытта лифт шақтасын жиналған судан тазартпақ болған қызметкер барлық жұмысты жалғыз өз атқарған. Не выполняя никаких поручений кого-либо. Ақпан айында сантехник ретінде жұмысқа қабылданған жұмысшы ешкімнің нұсқауынсыз түскі үзілістен кейін өз бетінше жұмыс істей бастаған. Шахтының астына түсу үшін ол жүк лифтін жоғары қабатқа жібереді. Есік келіп қойған қағазы бірер сәттен кейін жерге түседі. Сол кезде ол қамалғанын сезіп, сыртқа шығуға талпынғанын кадрдан байқауға болады. Негізі тазалау жұмысын жүргізу қажет емес еді. Оның үстіне ол сынақ мерзімінде болды. Айдос бұл жұмысқа ақпан айында кіргенімен сынақ мерзімін әлі өтеп те үлгермеген. Сауда орталығының өкілдері оның жауапты, тиянақты қызметкер болғанын алға тартты. Дегенмен техникалық қауіпсіздікті сақтамаған маманға ешкім тапсырма бермеген көрінеді. Оның үстіне оқиға түскі үзіліс уақытында орын алған. Жан түршіктірер кадрларды көрген марқұмның туыстары да оның өліміне ешкімнің кінәлі емес екеніне көз жеткізді. Қазір сауда орталығының басшылығы Айдостың жақындарына 500,000 теңге көлемінде көмек көрсетіп, көлікпен қамтамасыз етіпті. Ал Астана қаласының ішкі істер департаментінде қазір тергеу амалдары басталды. Астана қаласы ішкі істер департаментінің қызметкерлерімен сотқа дейінгі тергеу жүріп жатыр. Осы факт Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 156-шы бабы, яғни еңбекті қорғау ережелерін бұзған деген дерекпен қозғалған. Қазір тиісті сот медициналық сараптама жүргізілуде. Оның нәтижесі бойынша қаза тапқан азаматтың алкогольдік ішімдіктің әсерінде болған болмағаны белгілі болады. Ал жерлеу рәсімі ертең Астана іргесінде өтеді. Азамат Әуесхан, Бауыржан Қажақанов, Алматы телеарнасы, Астанадан.